Негізінен топан судан зардап шеккен Темірлан елді мекеніндегі орталық көшелер. Өздеріңіз көріп отырғандай, мұндағы көшелердің барлығын су басып қалған. 350 үй мұндағы су астында қалыпты. Ал тағы да көрші 4 ауылдық округтегі үйлердің барлығын санын қосқанда 410-ға бірақ жетеді. Бұл қазірге дейінгі келіп түскен нақты дерек осы. Түніменен ұйықтамаған тұрғындар топан суға тосқауыл қоюмен әуре. Техниканың күшін күтпестен өздерінше күректің көмегін пайдалануда. Жылғалардан аққан қар суы Найманарық пен Орысарыққа сыймастан елді мекенді жайлап алған. Қазір мал жан бәрі судың астында қап тұр ғой. Мынадан асып кетті мына жерден ары қарай. Қаппен жаптық. Осы Темірланның ауылының өзінде қанша үй су астында қалған? Ол енді мына Байкал деген микрорайонымыз бар, ол полностью суға кетті. Жолдың ар жағы трасс түгел толды. Былтырғы жылы экскаватор келіп каналымызды тазалаймыз деп мына талды егіп тастаған жұрттар. Ешқандай тазалауға мүмкіншілік болмады, кетті. Енді қазір жаңағы дамы құласа, мына жақта 150 үй бар бұл жақта. Су болады. Мен білмейміз оны, кімнен көмек сұрайтынымызды. Қадырәлі Есәлиев құтқарушылар келмеген соң көршілерінің көмегімен өз көлігіне бар мүлкін артып жатыр. Алты баласын арғауылдағы ағайынның үйіне апарып тастапты. Өйткені өз үйінде қазір судың деңгейі еденнен көтеріліп қалған. Есіктен кіре алмай атырықтыр ішіне беріп, терезені сындырып, терезеден заттарын тасып жатыр, мені көріп тұрсыздар. Алты бала шағамды қырдағы қайынбикем үйіне апардым. Қора жайдың бәрі құлады, сәсеттен бәрін заттар қап кетті, міне көріп тұрсыздар. Шымкенттен шақырылған құтқарушы топ шама шарқысы келгенше көмек көрсетуде. Баспанасын су басып қалғандар қазір осындағы 4 мектепке уақытша қоныстандырылып жатыр. Ал топан судың қарқынын тоқтату үшін КамАЗ-КамАЗ топырақ төгіліп, қажетті техникалар жұмылдырылған. Облыс басшысы бастаған шұғыл штаб қазір жұмысқа кірісті. Бүгінгі таңда 1280 адам осы жергілікті ауданның орталығынан, соның ішінде әкімшіліктің барлық қызметкерлері, одан бөлек 350 әскери адамдар осы жұмылдырылған, 108 техника жұмылдырылған. Алғашқы кезде кеше 35 техника жұмыс істесе, бүгін міне қосымша тағы алдырылған техникалардың бәрін санаған кезде 108 техникамен жұмыс істеп жатыр. Соңғы рет 2008 жылы болған төтенше жағдай темірландықтарға сабақ болмаған сияқты. Өйткені бұл ахуалға арғатсыздардың толық тазаланбауы да себеп. Соның салдарынан қазір 410 үй су астында қалып отыр. Дер кезінде әрекеттенбесе олардың қатары тағы да көбеюі мүмкін. Қазірдің өзінде қабырғасы қирап, құлауға айналған үйлер де бар. Олардың нақты есебін арнайы құрылған комиссия жүргізетін болады. Мақсат Жақсыбайұлы, Константин Юсупов, Сергей Константинов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.